Бұл ақша құрметті көрермен. Талай жастар мен бастардың байыс қайғысына айналған дүние. Бірақ мұнсыз қазіргі нарықтық заманда алшаң басып жүру әсте мүмкін емес. Пандемия келгелі әлемнің экономикасы тұралап қалды. Сауда саттық тоқтады, дағдарыс басталды деген сөздерді өте көп естіп оқитын болдық. Әлем дағдарысқа түссе, біздің де қазанымыз толмайтыны белгілі. Сол тығырықтан Қазақстан қалай шықты бүгініміз белгілі. Ертеңіміз не болады деген сауал бар. Өте маңызды сұрақтың жауабын мәселенің Түркиядағы арнайы тілшісі мінекей Айдос Ашым қазір тікелей эфирде бізге қосылып айтпақ. Айдос, тікелей эфирдесің, сөз өзіңде маңызды сұрақтың жауабын айтсаң. Кеш жарық, Нартай. Қазақстан мен Түркия арасындағы сауда экономикалық қарым-қатынас пандемия тұсында керісінше арта түскен. Мәселен, былтыр Қазақстанда түрік инвесторларының қатысуымен құны 190 миллион доллар болатын 8 ірі жоба жүзеге асқан. Олардың қатарында Түркістандағы халықаралық әуежай, еліміздің бірнеше өңірінде ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын ірі кәсіпорындар да бар. Пандемия кезінде елшіліктің ұйымдастыруымен Қазақстанға 38 ірі инвестор арнайы сапарлап барған. Осындай жұмыстардың нәтижесінде былтыр Түркиядан барлығы 363 миллион доллар инвестиция тартылды. Бұл еліміз тәуелсіздік алғалы бауырлас ел тарапынан құйылған ең көлемді қаржы. Ал биыл жыл соңына дейін тағы 12 бірлескен жоба жүзеге аспақ. Ал енді Еуроодақ елдері мен Қазақстан арасындағы тауар айналымы керісінше былтыр 17% түсіп кеткен. Дегенмен бірқатар инвестициялық жобалар жүзеге асты. Мәселен, неміс компаниясы Қарағанды облысында техникалық газ өндірісін бастаса, бельгиялық кәсіпорын медициналық қалдықтарды зарарсыздандырып, қайта өңдейтін инновация енгізбек. Ауруханалардан шыққан медициналық қалдықтарды өртеу экологияға, адамзаттың өміріне өте зиян. Ковид өршіп тұрған кезде қалдықтарды зарарсыздандыру міндет. Біздің құрылғының көмегімен медициналық қалдықтар экологияға еш зиян келтірмесен, зарарсыздандырылып қайта өңделеді. Ал Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымы 1-90-да 20% өскен. Алыс-берісті нығайтуға тек шекаралас облыстар ғана мүдделі емес. Мәселен, Еуропаға жақын Калининград аймағы да Қазақстанмен экономикалық байланысқа тың серпін бергісі келеді. Өйткені өткен жылы осы өңірдің өзі Қазақстанмен 47 миллион долларға сауда жасаған. У нас растущий товарооборот, и мы действительно. Бізде тауар айналымы күннен күнге артып келеді. Сондықтан бұл жетістікке тоқмейілсуге болмайды. Транзиттік әлеуетті толық деңгейде пайдалана алмай келеміз. Мәселен, өткен жылы контейнерлі сауда айналымы 5 есеге артқан. Пандемия әлемдік экономиканың дамуын тежеп, инвестициялық байланыстарды әлсіретті. Дегенмен сарапшылар келер жылы пандемия аяқталып, экономикалық серпіліс болуы тиіс деп болжайды. Ал инвестициялық ахуалға қатысты дүниежүзілік Doing Business рейтингінде Қазақстан 25-ші орында тұр. Яғни қаржы құюға қолайлы елдер қатарында. Халықаралық сауда экономикалық байланыстарға қатысты аз кем ақпарат осындай. Нартай.